Шымкенттіктер көктемде жауын суын кешпейді дегендер ирригациялық жүйелерді тазартып жатыр. Күніге жауған жауын суы арықтардан асып көшені көл қылды. Салдарынан тұрғындар белшеден су кешуде. Үшінші мегаполисте арығатсыздарды қоқыстан тазартуға 5 коммуналдық мекеме жұмылдырылыпты. Айтуларынша қаладағы барлық арық көздері дер кезінде тазартылып, тұрғындардың жүріп тұруына ыңғайластырылыпты. Халықтың өзі ол көрдіңіздер жаңада ит те жатыр, мышық та жатыр, оның ішінде шек қарын да шығып жатыр. Болмаса осында жауынның себебінен қазір көп суге батырып мөлшері. Жанында тұрған мусорлар ағып кеп жатыр. Тастайды ғой халық, содан жиналып қалып жатыр да. 112-ші кварталдарда мысалға Самалда откашка істеп жатыр. Көшелерге жиналған сулардан откашка істейміз. Бір осы Самал үште бар. Сондай-сондай көшелерімізде откашкалерімізде бар. Мекеме өкілі қаладағы арығатсыздарды тазартуды түнгі уақыттарда тоқтатпай отырмыз дейді. Себебі қоқысқа толған арықтар көп болғандықтан жауын суының тасуына әкеліп соғуда екен. Түнгісіменге екі бригада шығып жатыр. 25-тей адам көлемінде. Мынау 7 ас машина, КамАЗы бар, несі бар. Мынау күндізгі сменге 5 бригада. Мынау жауын шашын каналына, латок арналарды тазалауға 5 бригада жұмылып жатыр. Техникадан жаңа дейді экскаватор, 2 экскаватор. 2 КамАЗ, бір МАЗ көрдіңіздер, трактор, 8 техника дейді ғой. Айта өтейік, шаһарда ұзындығы 100 шақырымға жуық өзен көлдері мен 600 шақырымға жуық ирригациялық жүйе бар. Бүгінде Абай, Қаратау, Еңбекші және Әл-Фараби аудандары өз аумақтарындағы ирригациялық жүйені тазалау жұмыстарымен өздері айналысуда. Нұрлан Паизов, Антон Семенов, Владимир Соколов, Нұрланбек Саидов, Нарньюс.